жасалатын және өте дәмді тіл үйіретін муравейник тәттісінің рецебімен бөліскім келеді. Бір ыдысымызға ерітілген сары майымызды, үстіне шекерімізді, қаймағымызды салып және електен өткізілген ұнымызды қосып қамыр илейміз. Қосатын заттардың мөлшерін видеоның астына қалдырамын. Қамырымыз дайын болды. Екі бөлікке бөліп, мұздатқышқа 1 сағатқа қатырып аламыз. Мұздатқыштан қамырымызды шығарып, пешіміздің табасына пергамент қағазын төсеп, соның үстіне қамырымызды үккіштің үлкен көзінен өткізіп аламыз. Қамырымыздың екінші бөлігінде осылай үккіштен өткізіп аламыз. Енді пешімізді алдын ала қыздырып, 380 градуста 15-20 минутта пісіріп аламыз. Міне қызарып пісіп шықты. Осыны бір ыдысқа салып, қолымызбен үгітеміз. Бетін әрлейтін шоколадымызды целлофанға салып, ыстық суда ертіп аламыз. Екі қамырымызды да үгітіп болдық. Осының үстіне вареный сгущенкамызды қосамыз. Ертілген сары майымызды және қойытылған сүтімізді қосып, қолымызбен жақсылап араластырып басын біріктіреміз. Енді муравейнигіміздің түрі әдемі болу үшін кішкене стаканымызды сулап алып, ішіне нығыздап салып, тарелкамыздың үстіне аударамыз. Муравейнигіміздің үстін еріген шоколадпен осылай әрлеп қойсаңыздар болады. Міне оңай жасалатын, дәмі тіл үйіретін муравейник тәттіміз дайын болды. Ас болсын.